Қызыл жардың жолдары әбден тозған. Көлік жүргізушілері шұрық тесіктен көз ашпаймыз деп шағымданады. Ал әкімдік биыл жол жөндеуге салуға бөлінетін қаражатты рекордтық көрсеткішке жеткізбек. Бұл мәселені шешеме? Өңірден Абзал Құрманкин. Қызыл жарда қармен бірге тақтайдай тегіс асфальт еріп кетті. Қаладағы тас жолдардың басым бөлігі шұрық тесік, дені дұрыс көше қалмады. Жол нашар, қаланың орталығында ғана шамал жүруге болады. Ал шетінде мүлде қатынауға жарамсыз. Мұндай жағдайға дейін қалай жеткен, түсініксіз. Жол шашылып отыр ақырында. Асфальт бітіп жатыр, анда-мында шұңқыр бітіп жатыр ақырында жылда-жылда. Жолдардың сын көтермейтін жағдайға жеткеніне облыс әкімі де көз жеткізді. Қаланы аралап, құзырлыларға қаражат көлемін еселеуді тапсырды. Давай же, как вы проект делали сейчас? Вы за проект дефектовку делали, смотрели дорогу? Биыл жолға бөлінген 4 миллиард теңгенің үстіне қосымша 1 миллиард қосылды. Бұл былтырғаға қарағанда бақандай 12 есе артық. Шенеуніктер асфальтты қалпына елтіруге білек сыбана кіріскен сыңайлы. Жалпы жөндеуші жұмыстарын 18 көшеде жүргізу жоспарланып отыр. Және осы жылы жер үй секторындағы көшелерге де назар бөлініп жатыр. Орташа жөндеу жұмыстары Жұмысшы кентіндегі Зоя Космедемянская, Панфилов, Украинская сынды көшелерде жүргізіледі. Алайда жөндеу жұмыстарының нақты қашан басталары белгісіз, себебі жобалық сметалық құжаттама әлі дайын емес. Абзал Құрманкин, Евгений Мутыл, Астана Таймс, Петропавл.